Петропавл қалалық патрульдік полиция батальонының қызметкерлері үшін психологтар спорттық жарыс түрінде психологиялық сабақ ұйымдастырды. Тренингтер, жеке әңгімелесулер, кеңестер, спорттық іс-шаралар бұл облыстық полиция департаменті инспектор-психологтарын жұмыс барысында қолданатын тиімді құралдары. Олардың көмегімен облыс полицейлерінің күйзеліске төзімділіктерін дамытады. Жас қызметкерлер үшін шағын футболдан жарыс ұйымдастырылды. Спорт алаңында Петропавл қаласы полиция басқармасының кавалерия бөлімшесінің қызметкерлері мен патрульдік полиция батальонының екі ротасы бақ сынасты. Қатысушы командалық рухты, ұйымшылдықты, жылдам әрекет етуді және іс-әрекеттерді үйлестірудегі қабілеттерін көрсетті. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды кавалерия қызметкерлері иеленсе, екінші, үшінші орындарды полиция басқармасының бірінші және үшінші роталары бөлісті. Командалар естелік кубоктармен және грамоталармен марапатталды. Жыл басынан инспектор-психологтар 335 жеке кеңес, 250 жеке және 66 топтық сеанс экстремалдық жағдайлардағы іс-қимылдарға психологиялық әзірлік бойынша 138 түрлі тренинг, дәрістер мен әңгімелер өткізді.